Қазақ хандығын зерттеушілерге тың дерек, тосын жаңалық. Колумбия университетінен келген профессор Рафис Абазов қазақ халқының тарихына қатысты тың дерек ұсынды. Ол 1450-1460 жылдары Венеция монахы Фра Маура салдырған дүниежүзілік картасын тапты. Терең тарихтан сыр шертетін картада 3000-нан аса сөз жазылған, сондай-ақ онда ірі көлдер мен өзен жағалауында орналасқан сауда орталықтар көрсетілген. Ілгерідегі сауда-саттық картасы бүгінде құнды тарихи жәдігер. Онда бедерленген ірі қалалар мен керуен жолдар бағзы тарихтың ақиқатынан сыр шертеді. Орта ғасырдағы тауар айналымы хандықтар мен корольдіктердің ішкі және сыртқы дамуына үлкен әсер етті. Халықтың сауаты көтерілді. Алыс-беріс ұлғайып, қазіргі тілмен айтқанда интеграция дамыды. 15-ші ғасырда салынған бұл картаны қазіргі спутникпен түсірген картамен салыстырғанда 90% сәйкес келеді. Демек, сол кездегі көпестер сауда жасаумен қатар ғылымды да жақсы меңгерді. Бұл кезеңде теңіз жолы әлі дами қойған жоқ, сондықтан еуропалық көпестер қазақ жеріндегі қалаларда керуен жолдарды жақсы білген. Фра Мауро қазақ жеріндегі сауда орталығына айналған шаһарларда Венецияда тұратын қыпшақтардан сұрап білген деген дерек бар. Осы картаға қарап, 15-ші ғасырда қазақ даласындағы қалаларда мәдениет пен ғылымның дамығанын аңғаруға болады. Бұл картаның маңыздылығы сол, онда 550 жыл бұрынғы қазақ мемлекеттілігінің жер көлемі белгіленген. Қазақстандық зерттеушілер Керей мен Жәнібек тағы басқа хандардың жүргізген ішкі руаралық қақтығыстарын зерттеумен шектеледі. Қазақ хандығының тарихын зерттегенде сыртқы саяси жағдайды ескерген дұрыс деп ойлаймын. Саналы ғұмырын ғылымға арнаған ғалым әлемдік тәжірибелер негізінде ғылыми болжам жасап тарихшыларға ой тастады. Ел тарихын зерттегенде тек бір жақты емес, тереңнен зерделеу керек. Яғни ішкі шиеленіс, хандар мен сұлтандар, рулар арасындағы дау жанжалмен шектелмей, хандықтың сыртқы саясаты, дипломатиялық қатынасына мән берген абзал. Қазақ хандығының енді құрылған кезі, одан нығайған кезінде сауда кәдімгі қарқынды жүріп отырды. Батыс пенен шығысы жалғастырған. Және осы батыс пен шығыс жалғастырған сауда жолының бойында қазақтың қалалары гүлденіп дамыған. Бүгінде Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университетінде дәріс беретін ғалым Рафис Абазов әлемдік ақпарат көздеріне сүйеніп, қазақ хандығына қатысты тағы бір тарихи карта бар екенін анықтады. Ол 14-15 ғасырлар шамасында қағазға түскен. Бұл картаның да ел тарихын зерттеуде таптырмайтын құнды дерек екендігі анық. Нұрлан Наурзалиев, Ержан Жаңбырбай, ұлттық арна.